Қарулы күштерінде әлімжеттік қазір жоқ деп айтуға болады. Армияда жоқ. Анау денелері көгала қойдай, бірнеше жерден соққы алған, жаңағы ата-аналар айтып жатады, оның барлығы сонда қайдан келген? Ол әлімжеттік деп айтпаймын, себебі әлімжеттік ол баяғы кезде мына екі рет шақырылу кезінде мүмкін болған шығар. Қазір кезде әскер қатарына шақыруды сарбаздарды бір кезеңде ғана шақырылады. Олар бір кезеңде келеді, бір кезеңде кетеді. Бір таяқ жей. Бір рез болған таяқ жемей кетеді ма? Олар бір уақытта келіп, бір уақытта кеткеннен кейін ғана барып, жаңа келіп ауысады әскери қызметшілер, әскер қатарына келеді. Сіз әлімжеттік жоқ деп отырсыз. Сонда балалар неден қазақ тауып жатыр? Айтамын, неге олар? Неге өз өздерін қол салып жатыр? Енді қазір мынау қарулы күштерде егер мысалы сарбаздарға келетін болсақ, сарбаздардың қатарында мұндай өз өзіне қол жұмсау фактісі жоқ. Бірақ енді әскери қызметшілердің арасында әрине болады. Өкінішке қарай жаңа ағамыз айтып кетті, бұндай жағдай тек қана қарулы күштерінде емес, мынау біздің өзіміздің қоғамда да болып жатыр. Бірақ енді оған итермелейтін себептер бар. Ол себептердің біреуі мысалы себебін айтыңызшы. Иә, неге олар ақша сұрайды, үйлерінен жиі-жиі хабарласады? Сарбаздар ма? Иә. Енді сарбаздардың аналары, әкелері айтып отыр, бізге хабарласты, ақша сұрады. Енді ол сарбаздардың мысалы бүгінгі таңда өздерінің алатын нелері бар, айлық 3669 теңге алады әскер қатарына келген мерзімді қызметшіге. Енді ол жас организм, жас адам, мүмкін бірдеме жегісі келетін шығар. Айында былай әскер қатарында олар жаңағы мемлекеттік тұрғыда барлық нелермен қамтамасыз етілген. Мынау құмар ойнайды дейді, ондай аппараттар тұра ма? Әскери бөлімде ондай аппараттар жоқ. Әлде олар рұқсатсыз шыға бере ме сыртқа? Әскери қызметшілер ма? Неге осындай жағдайлар орын алып жатыр? Сарбаздардың әдетте мынау қайтыс болып жатқан сарбаздардың аналары осындай нәрсені жиі айтады. Сіздер неге көтермейсіздер? Мысалы сап сау кеткен балам жаңағыдай денесінде сау тамтық жері жоқ, табытпен келді. Я болмаса жиі жиі үйге хабарласып ақша сұрай берді. Неге десен қорқытып ұрып сұрап жатыр деп айтады дейді. Мысалы осылардың біреуін естіген жоқсыз ба сіз? Жоқ, ондай енді бұлар осындай фактыларда егер болған сәтте де әрине біз қазір оны осындай болды, осындай не деп оны басып айта алмаймын, себебі ондай фактілерді мынау тергеу органдары солар айналысады. Жақсы, қараңыз, енді әскерде мүлдем әлімжеттік болмаса, сонда ана жұмыс тобын құрып не нәрсемен күресті, не нәрсе жасамақсыздар сонда? Бұл бағдарламаның басты мақсаты бұл әскердегі өлім жітімді азайтуға бағытталған. Неге өлім жітім соны айтайықшы? Өлім жітім жаңағы айтып кеттім ғой, мына қоғамда болып жатқан сияқты әскери ортада да болады өлім жітім. Ол мысалы әртүрлі себептермен болады. Жарақат алуына байланысты, немесе жаңағы өз өзіне қол жұмсау деген фактылар болады. Енді мына өз өзіне қол жұмсау фактыларына болады итермелейтін жағдайлар бар ғой. Оның бірі жаңағы мысалы сіз айтып жатсыз құмар ойындар. Құмар ойынын ойнаған адам, өздеріңіз білесіздер, ол оған кіргеннен кейін ол жаңағындай кредит алады бір жерден барып, оны алғаннан кейін отбасында жанжал шығады. Содан кейін осындай фактілер жаңағы адамды өз өзіне қол жұмсауға итермейді. Осы орайда бар дейсіз ғой сіз. Орын алады өкінішке.